Армысыздар ағайын, бүгін 20 тамыз. Міне жаздың да соңғы күндері қалды. Бір 10 күн қалды. Өрістен малдар түсіп, мал базарының саудасы жанданып жатыр. Осы алды өткен бірнеше апта еңбек демалысына байланысты мал базарына келмедім. Сол кездегі видеоларды көріп, лайк басыңыздар. Бұйырса, алдағы уақытта әр апта күндері мал базарына келіп, ары қарай одан да ауқымды түсіретін, көрсететін боламын. Каналға жазылыңыз, лайк басыңыз, пікір білдіріңіз. Барлық мал базардың группаларына жіберіңіз, бөлісіңіз. Тоқ қошқарлар 45 мыңнан 40 мыңнан. Қай жақтікі қызыл қойлар? Шу? Ha, Чудан келген. Сонда бұлардың жеген шөптері де жақсы шығар, иә? Қаншадан? Қайсысы? Мына 2-3 қойыңыз. 55 мыңнан. Анау 40. Мынау 40. 30. Бұлақ ше? 18. 18. Мына 55-тегі қойды қаншаға бересіз? 53-ке. 53-ке. Қозылар 19 мыңнан. Ана кішілер 12 мыңнан, иә? Екеуі 60 мыңнан байланған. 80 неге? Бұл қойға түскен жоқ. Қойға түскен жоқ, 80 мың қошқар. Теке 40 мың. Әй, бәрекелді. Қанша қошқарымыз аға? 75. 75? Бұл да қошқар 65 мың. Түсіресіздер ме? Барлық саулық қой ма? Қаншадан? Барлық емес, қоздар да бар. Мынау. Мынау ірі қойлар қаншадан? Ірі қойлар 55-тен. 55-тен. Ордабасы ма мыналар? Ордабасы қойлар ма? Білмеймін. Қозылар қанша? 30-дан. 30-дан? Саулық қой ғой мыналар, иә? Жазылып ма бәрі? Иә. Екі қошқар 65 мыңнан, бағасына келісім бар. Жиырма төрт қозы бар, оптың алсам, 29 мың бересің бе? 24 қозы бар, барлығын алса 29-дан береді. Еркек қой бар, аралас па? Аралас. Саулық қойлар 60 мыңнан. 90 мың дейді, қошқар. Саулық қойлар 47 мыңнан. Өрістен қашан келді олар? Ау. Бүгін ғана келді? Бүгін ғана келді. Әрқайсысы 47 мың, 48 мың. 4 ай байланған еркек қой, бағасы 70 мың. Бұлар сүзсе ма не? Анан қара. Жоқ, сендер түсірмейді. Саулық қойлар 53 мың теңгеден. Осындай бірнеше қойлар бар. Өрістен енді келген, семіргені көрініп тұр. Соғыстыр, соғыстыр. Думай. Қайтадан келіп соғыстыр. Теке 30 мың. Міне, сақын. 42-де ұстап тұр. 42. Басқалар? Барлық 42-нен ба? Иә, мына 8 тал. 8 тал бар, иә? Мынау 50, анау 40. Мыналар 50, анау 40, қалғаны 42-ден, иә? Еркек ұрғашы аралас? Аралас. Аралас. Қозылар қанша? Ана екеуі 18, мынау 23-тен. Мынау 23, мына екеуі 18 мынау. Мыналар ше? 40-тан? Қозылар ұрғаш па? Ұрғаш па, еркек па? Екеуі ұрғаш, екеуі еркек. Қанша? Қой. 60 мың? Алды. Қанша алдыңдар? Сатылып кетті ғой. 60. 60-қа? 65-ке ма? 60-қа. Дейді. Қошқар 55. Қанша қара қой? 70. Байланған ба? Шаруа қойлар байлаған 35 мың теңгеден. Әрқайсысы беремін дейді. Қаншадан қойлар? 50. Төртеуде ма? Қайсы 35? Мынау? Ешкі қанша? 35. Сіздікі қаншаға қойларыңыз? 27. Не ма? Тоқты ма бұлар? Қозылы. Ha, қозылы. 25-ке. 25-ке. Еркек ұрғаш? Еркек. Пішілген ғой. Қара қой қанша? 60. Еркек па? Ұрғаш. Ұрғаш. Байланған ба? Шаруа? Аймаласы. 35-тен кетіп жатыр. 40-35-тен. Тоқты қой аралас па? Аралас. 55-тен. Мына қошқар 55. Тоқтылар 30 мыңнан. Еркек ұрғашы ба? Аралас па? Еркек бәрі. Бәрі еркек. Құлынды биелер 570 мыңнан. Бұл жерде екеу бар. Құнан ба? Тай бұл, тай. Тай 300 мың. Құнан қанша? Құнан, мынау 360, 300 мың. 550 мың бие. Ішінде тоже біреу бар дейді. Биелердің барлығы үштен сатылып жатыр. 800 мың. Қанша жасар? Дөнен 850 мың. Сенікі ше, брат? 850. 850 мың. Мініс жылқылары. 700 дей ма? 750 мың. Бұл не? 5 ат па кәдімгідей? Қанша жасар? 10? 9. Бәсе, 600 мың. Сонда үшеуі де 600 мың. Ішінде тағы біреу бар. Құлыны еркек. Ішіндегісі қашан туады? Ішіндегісі қашан туады? Ha, апрельде. Бір туған 490 мың. 8 жасар бие 400 мың. Бағасы 600 мың дейді, бірақ иесі жоқ. Тұрқы, дене бітімі ірі екен, мығым. 330 мың дейді. Тай. Жирен 250 мың. Жирен тай. 600 мың дейді бағасы. 6-ға шығатын жылқы, е? 3 жасар жылқы 650 мың. Бұл тай 250 мыңнан. 500 мың. Бие буаз тәрізді. 5 бие 400 мың. Қысыр дейді. Қырғызстаннан әкелген. Бәйгеге көкпарға арналған жылқы. 700 мың бағасы. Құнан кезінде әкелген екен. Екеуі де әрқайсысы 250 мыңнан. Ар жағындағы столб көрінбейді. Ақбұқа 250 дейді. Ар жағы 270. Ту сиыр 350 мың. Кеше мен түсіріп кететін болдым ғой. 300 мың. Арғысы 350 мың. Екеуі де бұзауы сиыр. 350 мың мынау ірі бұзауы. Бұзауы сиыр бұл жерде 320 мың. Бер жағында тайынша 200 мың. 270 мың. Бұлар 200 мыңнан 180 мыңға дейін береміз дейді. Барлығы еркек. 300 мың. 3 туған бұзауы сиыр. Бергі екеуі 130, арғысы 140-тан. Ана, ұрғаш сиыр кімдікі емес пе? Ау, ұрғаш сиыр. 300 мың бағасы. Келісеміз дейді. Қай жақтікі? Ата, бірдеңе есептей ма? 350 мың бұзауы сиыр. 230 мың. Еркек байланған ба? Байланған ғой. Өрісте тұрып кетті. Өрісте байланған. 250 мың. Осындай бұқадан төртеу бар, әрқайсысы 260 мыңнан. Қамыс шөптер 650, жоңышқа араластар 700, 800-ге дейін бар. Міне. Майда қамыстар 850. Қамыс шөптер 650.